армысыздар. Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Эльвира Бахыт, сурдо аудармада Марат Жұмабек. Алдымен қысқаша аңдатпаға тоқталайық. Алматы облысына іссапармен Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Гүлшара Абдыхалықова келді. Үкімет мүшесі өңірдегі ілкімді істермен танысып республикалық форумға қатысты. Заңсыз құрылыс нысандарына тексеріс жалғасуда. Арнайы комиссия өкілдері Талғар ауданында болды. Талдықорғанда жетісу жұлдыздары байқауы аяқталды. Бүгін Талдықорғанда тәуелсіздік тұғыры қоғамдық келісім атты республикалық форум өтті. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған шараға Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Гүлшара Абдыхалықова Қазақстан Халқы Ассамблеясы төрағасының орынбасары Ералы Тоғжанов, Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаттары Бақытбек Смағұлов пен Юрий Тамошенколар қатысты. Басқосуға Алматы облысының әкімі Амандық Баталов төрағалық етті. Тәуелсіздік кепілі тұрақтылық, тұрақтылық негізі қоғамдық келісім. Қазақстан Халқы Ассамблеясы оны сақтау мен нығайтудың бірегей қазақстандық моделі. Халықтың 94,1% ел бірлігін арттырар институт санайды. Тегеурінді тетігі көп. Бірі қоғамдық келісім кеңестері. Жұмысын нығайтуды елбасы 4 жыл бұрын тапсырған болатын. Республика бойынша 2207 кеңес бар. Мүшесі 21 мыңнан асты. Аймақтар арасында Алматы облысындағы кеңестер ең алдыда. Форумның Талдықорғанда өтігіне де сол ұйытқа. Халқымыз ырысалды ынтымақ деп, бірлік пен татулықтың туын әрдайым бейікте ұстап келеді. Осы игілікті дәстүр тәуелсіздік жылдарында елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сындарлы саясатының арқасында жемісті жүзеге асылуда. Бұл орайда бабаларымыз жер жанатына балаған Жетісу өлкесінде елімізде бірліктің тамырын тереңдетуге елеулі үлес қосып келе жатқан атап өтуіміз керек. Бүгін біз көптеген осы ауданға барып келдік, қаланы араладық, халықпен кездестік. Осы облыста қоғамдық институттарды дамытуға, оның халықтың игілігіне пайдалануға үлкен себептер бар. Негіз бар деп ойлаймыз, сондықтан осы облыстың жақсы тәжірибесі бізде басқа облыстарға да көрсетілетін болады. Жетісу жерінде бүгінге 105 этнос өкілі тұрады, 70 этномәдени бірлестік бар. Ал қоғамдық келісім кеңестері саны 252. Соңғы 9 ай ішінде ғана ел ішіндегі 420 түрлі келіспеушіліктерді сотқа жібермей, оңтайлы шешіпті. Алматы облысында медиацияны дамытуда ілгері. Ералы Тоғжанов форумға елдегі 2 қала мен 14 облыстағы қоғамдық келісім кеңестері өкілдерін ерте келіпті. Көргені білгені тәжірибе алмаса жүргені керек дейді. Ең негізгі мақсатымыз тәуелсіздігіміздің 25 жылдығымен тікелей байланысты. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдың ішіндегі жетістігіміз бен жеңістеріміз бен жемістерін халыққа көрсету, оның ішінде негізгі құндылықтарын халыққа айқындап беру, елбасының Қазақстанның халқы ассамблеясында берген нақты қоғамдық келісімге байланысты берілген тапсырмасын әрбір облыстарда жүргізілген жұмыстардың нәтижесін сол арқылы зерттеп елге жеткізу. Форумда Алматы, Жамбыл, Қарағанды, Қостанай облыстары кеңестерінің тәжірибелері тыңдалды. Олардың аналар кеңестері медиация институттарымен өзара ықпалдастығы да талқыланды. Тәуелсіздік тұмарым, мәңгілік ел ұраным деген бүгінгі Қазақстан Халқы Ассамблеясының қоғамдық келісім кеңесінің форумының аса маңыздылығы. Жалпы ынтымақ бірлік келісім ең асыл бақыт ел үшін десе, осы 25 жылда жеткен жетістіктерімізбен алға қойған мақсат мұраттарымыздың барлығын Қазақстан халқына паш ету және бұл жерде істеріліп атқан үлкен еңбектердің есеп бере отырып өзге облыстарға өнеге болатындай бүкіл облыстан келген азаматтарымыздың сол кеңес мүшелерінің есептерін тыңдадық. Басқосуда тәуелсіздік жылдарында жеткен жетістіктер де сараланды. Аймақтар алды, Алматы облысындағы игі істер дараланды. Облыс әкімі Амандық Баталов ризашылығын білдірді. Ел еңбегі деді. Жетісулықтардың тәуелсіздіктің 25 жылдығын 25 түрлі игі идеямен қарсы алатындығын айтып қуантты. Форум свой старт получил с Алматинской области. Форумның өз жұмысын Алматы облысынан бастау алғаны біз үшін үлкен құрмет. Бізге үлкен жауапкершілік арта түседі.
тәуелсіздік той алдында баршамызды қанаттандыра түсті. 25 жылдық қаурай, біз 25 жылдызды күн өткізбекпіз. Алдағы аптада 900 орындық балабақша ашып, 40 пәтерлі үй беруді жоспарлап отырмыз. Тұңғыш президент күнінде алып бордақылау алаңын іске қосамыз. Ал тәуелсіздік күніне бір күнде 25 балабақшаны ел игілігіне береміз. Ерекшелігі мемлекеттік емес, жекеменшік. Елбасы айтқандай көпіріп көп сөйлегенше, әрбіріміз ел үшін, жер үшін бір нақты іс атқарсақ, тәуелсіздігіміз баянды болады. Форум жұмысы мұнымен біткен жоқ. Ұйымдастырушылар, өңірлік кеңестер жұмысын саралап, озықтарын ел бойынша насихаттауды жоспарлап отыр. Бір саласы – медиация. Оның басты мақсат міндеттері 21 қарашада Астанада өтетін Қазақстан судьялары съезінде белгіленбек. Гүлжанат Бақылжанова, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Сондай-ақ мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова жастар спорт сарайында өткен жастар форумына қатысты. Шарада облыс әкімі Амандық Баталов, Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Ералы Тоғжанов, этномәдени бірлестік өкілдері мен 500-ге жуық белсенді жастар болды. Олар менің елім мәңгілік ел деп ұрандатып, мәңгілік ел жалпыұлттық идеясына қолдау білдірді. Жастар форумы елбасының бейбітшілік пен келісім саясаты айналасына жастарды біріктіруге, бес институционалды реформаны қолдауға бағытталған. Шара барысында сөз алған Гүлшара Әбдіхалықова, жастанпа жастардың жұмысына сәттілік тілеп, менің елім мәңгілік ел атты жастар акциясын бастап берді. Және бұл шараның Алматы облысынан бастау алуының символикалық мәні зор деді. Құрметті жастар, тәуелсіздік ата-бабаларымыздың ғасырлар бойы аңсаған асыл арманының ақиқаты, жүздеген жылдар бойғы күресінің жарқын жемісі, орындалған тарихи аманатының мәуелі жемісі. Ендеше тәуелсіздікті тереңдетіп, мәңгілік елдің тұғырын бекіту жастардың қолында. Мен баршаңызға мәңгілік ел жалпыұлттық идеясын іске асыруында мол табыстар тілеймін. Егемен еліміздің болашағын баянды етуге елеулі үлес қоса беріңіздер. Басталмаларыңыз баянды, еңбектеріңіз жемісті болсын. Мәңгілік ел деген оның барлығы жай емес. Оның болашағы сіздердің қолдарыңызда. Оның іргетасын біздердің елбасымыз сіздерге талап берді. Сол үшін менің тілегім соны жақсы қолдарыңызға алып, бұдан да үлкен деңгейге жеткеніңіздер. Сіздерге елбасы сенім атқарады. Бізде сіздерге сенеміз. Біз әрқашан білеміз. Сіздер үлкен жақсы жұмыс істеп, біздің Қазақстанның туын бұдан да үлкен биікке көтересіңдер. Алматы облысынан бастау алған жастар акциясының символы мәңгілік ел кітабы. Тәуелсіздік жолының ширек ғасырында жастардың жеткен жетістіктері жинақталған кітап бұл. Одан бөлек еліміздің әр аймағындағы тәуелсіздік құрдастарының президентке арнаған тілегі бар. Алматы облысы жастарының арманы жазылған кітап Алматы қаласының жастарына табысталды. Таразға кетеді, содан кейін шығысқа, солай әр аймақта бұл кітабы болады екен. Және соны бұл кітабы тағы бірінші жел 90-да елбасының қатысуымен форум өтеді Астанада. Сол бұл форумда елбасына бұл кітабы бүкіл қазақ елінің жастары атынан бұл кітапты біз тапсырамыз. Республикалық акция Қазақстанның барлық аймағында өтіп, қорытындысы тұңғыш президент күнінде шығарылады. Айта кетейін, бүгінгі форумда еліміздің мерейін үстем етіп жүрген жерлестеріміз бен спорт саңлақтары да сөз алды. Бәрінің айтары бір: біз мәңгілік елдің ұланымыз. Тоғжан Жалғасбек қызы, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова бірқатар әлеуметтік нысандарда болып, мекемелердің жұмысымен танысты. Талдықорғандағы жекеменшік Алтын Бесік балабақшасы мен Балпықбек кентіндегі емхананың ұжымымен кездесті.
Алтын бесік Талдықорғандағы ең жаңа балабақша. 320 бүлдіршінге лайықталған. Осы жылдың 40 айындағына пайдалануға берілді. Нысан қаланың 6-шы шағын ауданында орналасқан. Қазір балабақша толық құрамда жұмыс деп жатыр. Ерекшелігі сол, мұнда балаларды бір жастан бастап алады. Ал ата-аналар онлайн режимде баласын көріп отырады. Мектепке дейінгі мекеме мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде салынған. Бұл бағытта жетісулықтар республикада көш бастап тұр. Жердіре инженерные сети, ему не надо тащить 2 километра воду, электричество, все здесь рядом у него проходит, да, и помогли ему кредитом через РПЦ, помогли под низкий процент, через фонд дому же получили, через фонд дому, а фонд дому Гусарановшая, там у нас 4 миллиарда тенге, Алматинского, это один из самых высоких показателей в республике. Биыл Алматы облысы балабақшамен қамтамасыз ету көрсеткіші жағынан бірден 10%-ға көтерілді. Былтыр бұл көрсеткіш 77% еді. Осы жылы жаңадан 88 мектепке дейінгі мекеме жұмысын бастайды деп жоспарланған болатын. Оның 75-і жекеменшік, өзгесі мемлекеттік. Бүгінгі күнге 50 балабақша, жекеменшік балабақша ашылды, ұлттық қордан 2 балабақша ашылды, 4 шағын орталық ашылды. Енді біз осы 30 ноябрь күні тағы бір күнде 25 жекеменшік балабақша ашамыз, және де Үштөбедегі ұлттық қордан салынып жатқан 320 орындық балабақша ашылады. Сонымен осы 90-ның 15-16-сына 87%-ға жетеміз деген ойымыз бар. Алтын бесік балабақшасында балдырғандардың ой өрісінің дамуына барлық жағдай қарастырылып отыр. Қазір мұнда 100-ге жуық маман жұмыс істейді. Түрлі логикалық спорттық сабақтармен қатар ағылшын тілін меңгерту жақсы жолға қойылған. Тілді 5 жасқа дейін тіптен тез меңгереді дейді мамандар. Өнерге бейім балалар қонақтарға әндерінде шырқап берді. Мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықованың арнайы ат басын бұрған тағы бір нысаны Балпық би кентіндегі орталық емхана. Өткен жылдың 40 айында қолданысқа берілген 250 орындық, құны 1 миллиард 200 миллион тенге. Медициналық мекеме қажеттеген қондырғылар мен құрал жабдықтар мен түгелдей қамтамасыз етілген. Дені шетелдің озық деген Оңтүстік Корея, Италия сияқты елдердің медициналық компанияларынікі. Рентген, флюорографиялық, маммографиялық қондырғылар мен 5D үлгісіндегі ультрадыбыстық аппараттар қойылған. Скринингтік тексеру жұмыстарының нәтижесінде бірнеше адамнан қатерлі ісік ауру анықталып, ерте бастан емдеуге жіберілген. Поликлиникамыздың енді өзінің проект бойынша қазіргі санитарлық норма өте сәйкес салынған поликлиника. Поликлиникамыз сейтіміз 46 дәрігер істейді, 158 медсестрамыз жұмыс істейді осы. Аудан бойынша бізде 76 дәрігер істейді. Биылғы осы ауданымызға келген 8 жас маман дәрігер келді жұмысқа, дипломға ауылға деп. Осындай әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысып шыққан мемлекеттік хатшы Алматы облысында білім мен денсаулық сақтау саласында атқарылып жатқан жұмыстарды жоғары бағалады. Қос мекеменің ұжымына халыққа сапалы қызмет көрсетуді жалғастыра беруге шақырды. Қарлығаш Қайыпбекова, Жаслан Шынгенже, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында елбасының гендерлік саясат стратегиясы сәтті жүзеге асып жатыр. Мәселен, өңірде 145 мың кәсіпкер бар. Оның 40 мыңға жуығы нәзік жандылар. Бұл туралы еліміздің мемлекеттік хатшысы Гүлшара Әбдіқалықова жетісулық әйелдер қауымдастығымен өткізген кездесуінде мәлімдеді. Толықтырып, тілші тарқатады. Алматы облысында елбасы тапсырмасын жүзеге асыруға әйелдер қауымы зор үлес қосып жатыр. Солардың бірі Күләнда Батырбекова. Ол Талғар ауданының тумасы. 2009-2011 жылы Еркемай атты 250 орынды балабақша ашқан. Ал 2014 жылы 500 балаға арналған дана мектебін іске қосты. Айтуынша 180-ге жуық бала білім алып жатыр. Оның 30 шақтысы ата-анасының қарауынсыз қалған балалар. Бұл енді біздің айналысып жатқан ісіміз отбасылық деп айтуға болады. Ең бірінші біз 2009 жылдан бастап істеп келеміз. 250 орындық 2 балабақша салдық та, артынан мектеп салуды да алдымызға өзіміз міндет қойып қойдық та, соны жасадық. 2014 жылы іске қостық.
500 орынды қып салдық. Бүгінгі бас қосуға қоғамның дамуына атсалысып жатқан жетсулық азаматшалар келді. Олар Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Гүлшара Абдықалықова мен облыстағы өзекті мәселелерді талқылады. Қатысушылар мәліметінше жыл басының даму бағдарламасы арқылы 108 миллион қаржыға 9 жоба іске қосылды. Мұнда шағын және үлкен кәсіптердің барлығы қамтылған. Сонымен қатар кәсіпкер әйелдерге барынша жағдай жасалған. Мәселен, биыл 700-ге жуық әйел арнайы оқытудан өтті. Это не только в городах, но и в селах женщин. Алматы облысында 18 ауданда шағын несемен 650 адам қамтылған, 295 миллион теңге бөлінді. Бізде несе беру бойынша 10-нан астам банк жұмыс жасайды. Алайда аудан мен ауыл арасында бұл процесс қиындыға түседі. Бүгінгі кездесуден кейін біртінде бретке келеді деп ойлаймын. Жетсулық іскер әйелдер 64 мыңға жуық адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Осы ретте Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы нәзік жандыларын жұмыссыздықпен күреске сүбелі үлес қосатына сенім білдірді. Жиын соңында Гүлшара Абдықалықова Алматы облысының балабақша ашуымен жұмыссыздықты азайту бойынша өзгелерге үлгі ету керектігін айтты. Мадина Берікқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетсу телеарнасы. Қоғамдық келісім кеңестерінің өңірлік қызмет аспектілері тәжірибе әдістеме. Осындай атаумен ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай бүгін Талдықорғандағы достық үйінде дөңгелек үстел өтті. Шара тәуелсіздік тұғыры қоғамдық келісім атты Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдық келісім кеңестерінің республикалық форумы аясында ұйымдастырылып, оған Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Ералы Тоғжан, Қазақстан республикасының парламенті мәжілісінің депутаттары Бақытбек Смағұл мен Юрий Тищенко, Қазақстан халқы ассамблеясы мен өңірлік қоғамдық келісім кеңестерінің мүшелері қатысты. Жиынға қатысушылар алдымен өңір ассамблеясы дайындаған көрмен аралап, онан соң Семей, Атырау, Оңтүстік Қазақстан облыстарындағы Қазақстан халқы ассамблеясының қоғамдық кеңестерінің тәжірибесімен бөлісті. Олардың Қазақстан халқы ассамблеясы аналар кеңестері, медиация институттары мен өзара ықпалдастығы мәселелерін қарады. Жиында Алматы облысындағы атқарылған істер екшеліп, тұрғындардың әлеуметтік тұрмыстық мәселелері ортаға салынып, өзекті жайттерді шешудің жолдар қарастырылды. Алматы облысында қоғамдық келісім кеңесінде 216 іс бар деп отыр. Бұл дегеніміз жай қарап бетін жауып қоя салатын жеңіл мәселе емес. Бұл сан түрлі жауыр болған мәселелер деген сөз. Егер біз ең құрмаса 3-5-10 мәселені шешсек, бұл нақты нәтиже береді. Біз үшін қарауға жарамайды деген мәселе жоқ. Біз барлық мемлекеттік органдарды бақыламаймыз. Ол біздің құзырымызда емес. Біздің міндет көмектесу, сараптау, белгілі бір саяси жағдайға ықпал етуі мүмкін мәселелерді нақты анықтап шешу. Хабарымыздары қарай жалғастырамыз. Алматы облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев пен Ғалымжан Әбдірайымов бастаған арнайы комиссия Талғар ауданында болды. Республикалық және облыстық ташжол бойларындағы инфрақұрылым нысандарына шығып, құзырлы органдар өкілдерінің қатысуымен жиын кеңесін өткізді. Құрылыс нормаларын сақтамаған және заңсыз салынған нысандарға жергілікті мекемелер тараптан жедел түрде шара қолдануға тапсырма жүктеді. Алматы Талғар республикалық тасжолының 7-ші километріндегі мына тұрғын үй шағын бизнес ошағына айналған. Адамдар қайшалысып жүргеніне қарамастан аула ішінде өрт қауіпсіздігі талаптары мүлде сақталмапты. Ал мұнымен қоса жайшылықта құрылыс заттары мен қара көмірдің саудасын жол жағасында қыздырып тұратынын қожайындары да жасырып қала алмады. Осыған байланысты арнайы топты бастап келген облыс әкімінің бірінші орынбасары жергілікті атқамінерлер мен құзырлы мекеме өкілдерін қатаң сынады. Міне, сіз айтуыңыз керек, предписание берілді, мен сөйлестім лично, міне ауданның командасы мен келдік, міне Замакима района приезжал вместе, деп. У вас ничего нету, вы как яким местный, ничего не сделали здесь, к сожалению. Жол бойындағы жабай саудаға жол беріп отырған учаскелік полиция қызметкерлері мен аудандық автожол мекемесінің жауаптылары да облыстан келген басшылар алдында заңсыздықтарды ауыздықтауға уағда берді. Ал мына Бесағаш ауылындағы жаңа салынып жатқан мейрамқана жеке кәсіпкер Рахановқа тиесілі. Ол құрылыс жүргізуге бірде-бір құжат рәсімдемеген. Сондықтан айға жуық уақыттан бері аудандық сәулет құрылыс мекемесі тараптан объекті жұмысы тоқтатылған. Ал меншік иесі болса, заңды кеш түсініп, құжат рәсімдеу үшін жүгіріп жүрген көрінеді. Бүгінгі таңда бұл жерде рұқсат салынып отыр. Бүгінгі күнде тоқтаттық.
департамент архитектуры госконтролмен бирге биригип жаңагы несин салып, штрафын салып, муну токтоп, энди келешекте мунун бүтүн сметтик кушаттарын дайындаган кезде сол кезде гана уруксат берилет. Жол жағалауында заңды белшесінен басып жұмыс жүргізіп жатқан кәсіпкерлер аз емес. Бүгінде республикалық тас жолдың бойындағы тұрғын үй салу мақсатында берілген жер телімдері сауда-саттық ошақтарына айналып кеткен. Тіпті мына бір жаңа басталған нысанның ешқандай заңды құжаты рәсімделмегендіктен бірнеше жылдан бері жұмысы тұралап тұр. Құзырлы мекеме өкілдері тіпті осылай тұра берсе, жер телімін мемлекет меншігіне қайтарып аламыз деп отыр. Авторки соображения, технические соображения жоқ, сол себепті шара қолданған бұл нысанға. Тек қана жердің құжаты бар, басқа рұқсат құжаттары жоқ. Құрылысқа рұқсат жоқ бұл. Ал Тұздыбастау ауылына орналасқан мына бір азық-түлік дүкенінің жанындағы контейнер су ағардың дәл үстінде тұр. Өткен жолы да алып тастау туралы ескертпе айтылған. Алайда кәсіпкер сол кездегі уәдесін орындауға асықпаған сыңайлы. Осы жолы тағы сөз беретін әдетінен жаңылған жоқ. Да или нет? Ты в прошлом году тоже говорил, да? И не сделал. А? Вот свидетель стоит. Я слышал, сказали, что слово дают. Үлкен басшылар келіп айтып жатыр, мына контейнерді алып тастайсыз ба? Жақсы, алып тастаймыз. Қашанға дейін аласыз? Бір күн шығар. А, ертең алып тастайсыз? Осыдан кейін арнайы топ Құлжа тас жолы бойындағы Сұлтан Әмбебап базарына аялдады. Осыдан шамалы уақыт бұрын бұл сауда орталығындағы түрлі заңбұзушылықтар телеарналарда сөз болған болатын. Әсіресе қасапқана жұмысы мүлде санитарлық талаптардан мақұрым делінген. Қатаң сөгіс айтқан тексеру тобына мұндағы меншік иесі 10 күн ішінде ұсақ мал сойылатын орынды жаңалап салып шығам деп уағда берді. Здесь заасфальтируем и согласно всем госнормам. Мына жерге асфальт төсеп, барлығын ретке келтіреміз, мемлекеттік тәртіпке сай етіп жасаймыз. Кезекті жол бойын қарау жұмыстары осылай түйінделді. Бұл тексерудің басты мақсаты түрлі заңсыздықтарға жол бермеу және олардың алдын алу дейді басшылар тарабы. Бүгін бірнеше құрылыс объектілерінде, біреуінде, бір объектіде құрылысқа рұқсаты болған жоқ. Жобасы да болған жоқ. Сараптамасы да болған жоқ. Ешқандай құжаттар болмағандықтан оған мердігерлер де келмеген. Мердігерсіз, техникалық қадағалаусыз, авторлық қадағалаусыз құрылыс объектілері салынып жатыр. Соны бүгінгі күнге біздің мақсатымыз ол объектілерді тоқтату, бұзу емес, сондай объектілерді болдырмау. Енді осы ретте Талғардағы берілген тапсырмалардың орындалуын облыс әкімінің орынбасары Ғалымжан Әбдірайымов өзі келіп қадағалайтынын жеткізді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жонкешев, Жетісу телеарнасы, Талғар ауданынан. Желтоқсан көтерілісі туралы «Аллажар» фильмінің сценарисі, әрі режиссері Қалдыбай Абеновке көмек керек. Осыдан 5 жыл бұрын инсульт пен инфаркты қатар алған өнер иесінің денсаулығы күн санап нашарлауда. Қазақтың бүркемеленген тарихын қазбалап, азапты күндердің ақиқатын бейнетаспаға түсірген Қалдыбай Торғайұлының бүгінгі халі мүшкіл. Ол өздігінен жүріп тұрудан қалған, үнемі гормоналды дәрі-дәрмек қабылдайды. Сыртқа шығып таза ауамен тыныстаудың өзіне ағайын туыс пен шәкірттерінің көмегіне жүгінеді. Маған келек ағымдардың қолы бостығына байланысты. Кейде аптасында бір рет шығам, кейде екі аптада бір рет шығам. Кейде бір-екі күн қатарынан шығып қалатын уақытым болып қалады. Бәріне байланысты, жағдайға байланысты. Біздің жағы арман тілектеріміз бар. Ниеттеріміз бар, қыластарымыз бар дегендей. Олардың бар кейде орындалады, кейде орындалмайды. Ешкімге ренжуге болмайды. Сондықтан әрине кезінде өкпелеген кісілер де болды, өкпелеткендер де болды. Өзім өкпелетсем бәрінен кешірім сұраймын. Қалдыбай Абеновтың денсаулығын әлі де қалпына келтіруге болады. Алайда ол шетелдік дәрігерлердің қолында. Сондықтан қомақты қаражат қажет. Көмектескісі келетіндер ақшаны мына есеп шотқа аудара алады. Режиссер туралы Жетісу телеарнасы арнайы репортаж жасады. Хабарды бүгін кешкі сағат 21:00-де көре аласыздар.
Жетсу жылдыздары 2016 облыстық байқауының жеңімпаздары анықталды. Алғашқы іріктеу кезеңіне 150 бала қатысып, тек 24 ақтық бәсекеге жолдама алған. Балалар шығармашылығын дамытуға арналған байқауда гала-концертіне тілшіміз Айман Асыл барып қайтты. Дәстүрлі өнер байгесіне қатысуға ниет білдіргендер саны жыл санап артып келеді. Өнерпаздар таңдаған репертуарына да кәсіби тұрғыдан қарайтын болған. Алматы облысы әкімінің жүлдесі үшін өтетін облыстық сайыс биыл 14-ші рет өткізіліп отыр. Бүгінгі жетісу жұлдыздары байқауы өте тартысты өтуде. Барлық бала белсене қатысуда. Барлығы өнерлі және де талантты балалар жиналған. Балалар вокал номинациясы бойынша эстрада және халық әндерін шырқат, ал би жанры бойынша модерн және халық билерін орындады. Байқауда 5 пен 15 жас аралығындағы өнерпаздар өнер көрсетті. Жарысқа қатысқан ең жас үміткер Әбілқайыр Жұмабай. Вокалға қатысқанына 2 жыл болған. Бұл оның үлкен сахнаға алғаш шығуы. Мен байқауға халық әні Ақбұлақ әнін алып келдім. Сосын Нұрғиса Клендиевтің әнін Алатау әнін алып келдім. Маған ұнады. Мен көп достармен таныстым. Жанды дауыста ән шырқаған жас өнерпаздар ішінен үздігін анықтау қазыларға оңай болған жоқ. Десе де өзінің орындау шеберлігімен көпшіліктің көңілінен шыққан Шәрбатсыдық ән номинациясы бойынша бас жүлдеге ие болды. Ал би шеберлігі бойынша Асмин тобы жеңімпаз деп танылды. Әрине қиын болды, мен бұған жету үшін көп еңбектендім. Көңілім өте керемет, мен өте қуаныштымын. Мен ойламадым шын мен бас жүлде аламын деп. Осы шама көп өнерпаздың ішіне мен сұғырлы бас жүлде алдым. Өте қуаныштымын. Биылғы байқау жеңімпаздары Бозторғай, Ақкөгершін республикалық және халықаралық байқауларында Алматы облысының атынан сынға түседі. Айман Асыл, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Эфирде келесіде жүздескенше, сау болыңыздар.